Жеңіс дейміз жалауымыз желбіреп, көктем күні нұрын төксе елжіреп, тап осындай бейбіт күнге жеткізген әкелер мен ағалар ғой ержүрек. Жамбыл облыстық көзі көрмейтін және әлсіз көретін азаматтар кітапханасы 9 мамыр жеңіс күніне орай ұлы жеңіс жаңғырығы атты жеңіс поэзиясын ұсынады. Күні алыс арман оттары, күл астында жатты жайлап шоқтары. Өртенді жол шыдап баққан талайға, осы күнді жақындатты талайда. Мынау жеңіс күні отқа шыдатқан болы қуаныш, шаш ағарған сынақтан болы шаттандырып жылатқан жеңіс күні, жеңіс күні, жеңіс күні. Жұбан Молдағалиев, тайынба жолдас жауынгер, бір бассаң да алға бас, өжет елдің жігіті, өшін алмай шыдар ма, кескілескен дұшпанын кесіп түспей тынар ма? Тайынба жолдас жауынгер, ел тағдыры қолында, тайынбасаң оқ пен от, бөгет болмас жолыңа. Тұманбай Молдағалиев, жеңіс күні. Жеңіс күні келген сайын жылаймын, қап-қара боп көрінеді гүл айдың. 7 жаста мен әкемнен айырған құдіретіне не айтасың Құдайдың? Қандай ойлар жоқ дейсің менің басымда, менен қатты емес шығар тасыңда. Жалаң аяқ қар кешерем қаңтарда, егер әкем тірі болса қасында. Шешек атып алма ағаштары, бозғылт тұман өзен үстінде. Келді сенге, келді Катюша қыз, келіп тұр қосылды өзенге. Келді сенге, келді Катюша қыз, келіп тұр қосылды өзенге. Келді қайғы шырқап әнге басты, әнге қосты дала құстарын, әнге қосты
күні құтты болсын, жеңіс күні ағайын. Көптен күткен ұлы күнде жар салайын. Ата бабам қан берісіп шайқасқан, ата бабам намыс бермей айқасқан. Жеңіс күнін қарсы алайық бәріміз, жеңіс күнін тойлайық жас кәріміз. Осындай бір бейбіт өмір сыйлаған ардагерлер ағаларға мың алғыс. Ер қадірін біледі, жасын арман қара аспанды түреді. Жырлап жатыр бүкіл әлем жеңісті, жеңіс, жеңіс, тіршіліктің жүрегі. Мұқағали Мақатаев, соғыстың соңғы көктемі. Соғыстың соңғы көктемі, жасылмен бояп қойған ба, жап-жасыл таудың бөктері, қырларда мынау ойларда, жап-жасыл болып көктеді. Соғыстың соңғы көктемі, көп болды жасыл тауларға, жап-жасыл бұлттар шеткелі. Әкелді шуақ барманға, соғыстың соңғы көктемі, соғыстың соңғы көктемі, көп болды нұрын төккелі. Жап-жасыл анау аспанда сірә көктеді, бойында таудың жасылып, шола тұрды